Ордабасы бұзды. Соны қалай жеткізе аламыз? Команда алдын ала өздерін чемпион санап қойған. Футбол негізі көрермендер үшін. Командалар бізге кубок керек емес еді деген әңгіме айтады. Қайрат бірдеңе істейді ау деп тұрды. Кеше білмейміз деп қайтарға. Кеше Ордабасы сол нәрсені көрсетіп берді. Ойын берген. Өзінің қақпасына гол салып алды. Ғафуржан Сүйінбаев. Десек, Мартин Мырзаға респект айтуға болады. Құрметті спорт сүйер қауым, неге офсайд подкастының продюсерлерінің шешімі бойынша біздің подкастта букмекерлік кеңселер, арақ, шарап, темекі, немесе де басқа да денсаулықпен сіздің қаражатыңызға зақым әкелетін жарнама ешқашан болмайды. Егерде сіздер біздің ауқасы спорт қозғалысын қолдағыларыңыз келсе, каналды донатпен қолдауларыңызды сұранамыз. Біздің деректер осы видеоның сипаттамасында жазылады. Ассалаумағалейкум құрметті достар. Бүгін бізде тағы неге офсайд, біздің қонағымыз Мәке. И сіздермен мен Заир. Ал Мәке, бастадық. Ордабасы жайлы. Кеше ойында болдыңыз. Иә, алдыңғы екі ойында да қатарынан болдым. Бірақ кешегі ойынның екінші жартысын көре алмадым. Кешегі күні мен үшін бір айтылу күні еді. Кеше 40 жасқа толдым. Сіздің туған күніңіз. Иә, соған орай Ордабасы командасы сізге жеңіс сыйлады. Соны екінші таймын көре алмадым. Бірінші таймын көріп, жаңағы кетіп қалуға тура келді. Қызығы бірінші таймда болды ғой негізі? Иә. Енді Ордабасы командасы мынау Қайсарман ойынды бастасақ, екеуміз. Давайте бірінші уақыты жайлы сөйлесейікші. Кейін ойынға ораламыз. Уақыты кеше мен видео түсірейін дедім, адам көбейіп, өзімнің желаниемді қашып кетті, қазір түсірем деп, сонымен сәл андай уақытты қызып болып түсіре алмай кеттім. Уақыты жайлы. Өзіңізде көрдіңіз. Қазір бір минут. Арғы трибунада тұрған Техас фанс болсын, қалғандар бәрі битіп көріп жатыр, көздері ауырып. Ол да мақұл. Нәбитте тұрған, екі жағында тұр. Біздің оң жақта болған бірінші таймда Қайрат. Батыс трибунасындағы ма? Қайрат. Сол жағы атака болып жатыр. Футболшылар битіп жатыр. Доп төбеге көтеріп, қолдарын қойып жатыр да. Вообще күн. Тем более кеше жұмыс күні. Сағат 6-да деген сәл нереальный уақыт ол. Тем более күн ыстық. Қазір күн ыстықта футбол ойнау түгілі жүру қиын болып отыр да. Соны қалай жеткізе аламыз? Жоқ, енді бұлар енді жазғы мезгілге ауысады ғой. Жазғы мезгілге ауысқан кезде алдыңғы ойында мысалы үшін 5-те ойнадық Қайсарға қарсы. Кеше 6-та ойнадық. Енді сөйтіп 7-те ойнаймыз. Сөйтіп уақытты сразу соны кешкі уақыт қалып келеді ғой. Енді оны мен ойлаймын, өйткені жаңағы футбол федерациясынан сондай нұсқама болған шығар. Болмаса біздің стадион дайын ғой. Түнде болса түнде, түсте болса түсте ойнауға. Мысалы Ордабасы өзі айта алатын шығар, біз Шымкентте осындай уақытқа қою керек, потому что бізде күн ыстық нереально. Онда күн ыстықта футбол ойнау қиын. Бүгін футбол федерациясы президентінің жаңағы қалай айтсам екен, советнигі не дейді, кеңесшісі Нұрсұлтан Құрман бүгін видео үндеу жолдапты. Күннің ыстық болуына байланысты футбол уақыттары енді өзгереді деп айтты ол. Меніңше енді өзгереді. Енді сіздің айтып отқаныңыз жаңағы көрермендерге ыңғайсыз. Футбол негізі көрермендер үшін, олар көрермендер үшін ойнап жатыр. Кеше мынау бас трибуна полный болды. 99% толды бер жақ. Ар жақ толған жоқ. Екінші таймда ар жаққа уже адамдар отыра бастады, потому что күн ыстық, ешкім көргісі келмейді күнге қарап футболды. Күн ыстықта теріліп, ол жерде футбол көру. Бізде кеше қазір көріп жатсыз, күннің ыстығы 40 градусқа дейін көтеріліп жатыр. Ондай енді меніңше енді кешкі уақыттарға ауысады. Келесі ойында 7-те басталуы мүмкін. Енді ойынға оралсақ. Жалпы сізге ұнады ма ойын? Қайсы ойынға ораламыз? Алдыңғы кешегіден. Кубок па? Иә, кеше кубоктан бастап. Енді кубоктан бастайтын болсақ, біздің Ордабасы командасы кезінде Қайратқа тасталған болып ұтылған. Екінші турда. 5-0 ме де? 4-0 болған. Енді біздің жаңағы Мартин Мырза содан сабақ алған. Және кеше Оразбақтинді тактикалық түрде жеңді деп ойлаймын. Өйткені Қайрат командасының жаңағы ел мақтап атқан Дәстен Сатпаев, жаңағы жұрт мақтап атқан Зариясы бар, басқасы бар, негізгі құрамдағы ойыншылар шықты ғой.
көрдің, ешқандай ойын берген жоқ, жағдай жасатқан жоқ. Бір Ордабасы командасына қақпасының алдында бір қарбалас бір гол болатындай мүмкіншілік тудырған жоқ. Негізінен біздің ойыншылар бір 2-3 гол соғатын мүмкіншілігі болды. Анау ең алғашқы бірінші жаңағы Дәстен Сатпаевты былай да алдап, сол гол салғанда енді саламады, бірақ енді бәрібір Қайрат командасы Ордабасыға кеше тактикалық тұрда шамасы жетпеді. Одан кейін Ораз Бақтиннің несін оқыдың ба? Бізге осы бір шапалақ керек еді деп айтты. Өйткені команда алдын ала өздерін чемпион санап қойған, бәрі жұлдыз болып кеткен. Осы шапалақ жетіспей тұр еді, дұрыс болды деп мәлімдеді. Бұлайша кеше Ордабасы командасы жаңағы Қайратты тұсап ұстады деп айтсам болады. Енді ойынның басында өзің де болдың? Болдым. Күшті. Маған бірінші атмосфера жайлы айтайыншы. Атмосфера күшті. Тихон Степанович өзінің орнында толы ар жақта әдемі істеп қойыпты. Жаңа, барлығы жаңа. Почти заманауи. Енді жай болады. Соған да қазір шүкір деп отырмыз. Енді түнгі уақытқа өтсе әдем болады. Ойынға оралатын болсақ, мен ойладым, соңғы әлі свисток салмай тұрып, мен соңына дейін қазір Қайрат бірдеңе істейді-ау деп тұрдым. Сенбей тұрдым, по-любому. Қайрат қазір андай ұрада тұрдым, жоқ, ойын берген жоқ. Ойын тұрғыдан Ордабасы алды. Дастан Сатпаев болсын, басқасы болсын, ойын берген жоқ. Мен олардың Дастан Сатпаев қазір бірдеңе істейтін шығар деп, ол ойынды өзіне ауатыр да, бірақ ештеңе істей алмады. Ордабасы соған. Енді жас бала ғой. Қорғауы зор болды кеше Ордабасының. Әдем ойын көрсетті. Қорғанысы жақсы. Қорғанысы жақсы болды. Ендігі ойын кіммен? Қызылжармен ойнай ма полуфиналда? Қызылжармен бұл келесі кезең кубоктағы 2 ойыннан тұрады. Бірінші Қызылжарға барып ойнаймыз, екінші өзіміздің үйде ойнаймыз. Енді мен өзім ойлап отырмын, Ордабасы командасын осы кубоктың басты фавориті деп ойлаймын, санаймын. Қазір кім Ордабасы? Қызылжармен ойнайды, ар жақта кім кеше кімді жеңген, Астананы жеңген кіммен? Жеңіспен кім ғой? Тобыл ғой. Жеңіспен Тобыл ма? Иә. Мен ойлаймын, фаворит мен үшін Қайрат деп. Бұл неде? Енді ұтылып қалған командалар бізге кубок керек емес еді деген әңгіме айтады. Ол баяғыдан белгілі нәрсе. Қайрат біз 2 фронтта күресеміз, бізге кубок керек жоқ еді деген мәселені айтты. Бірақ қалай ойлайсың өзі? Мартин мырза жайлап адаптация жасап командасын сезонға дайындап қойған сияқты ма? Қатарынан 6 жеңіс. Енді Ордабасы командасы өз үйімізде әлі гол жіберген жоқпыз. Жаңағы Намыста ойнадық, одан Түркістанда ойнадық. Енді 2 ойын кеше өзіміздің стадионда ойнадық, Қажымұқанда. Бірақ әлі гол жіберген жоқпыз. Мен айтадым, Қайрат командасы 12 ойыннан бері ма жеңілмеген тұғын. 12 ойын жеңіліссіз сериясын кеше Ордабасы бұзды. Енді қалай деуге болады? Команда ары қарай осы темпте кете ме, әлде ысқат бола ма? Мынандай нәрсе бар да, 1-0 ұстап тұру өте қиын нәрсе ол. Ол үшін защита қорғаныс мықты болу керек. 1-0 ұстап чемпион болғысы келген команда 1-0 ұстап тұру керек. Ұстап тұра алу керек та. Ұстап тұра алу керек. Кеше Ордабасы сол нәрсені көрсетіп берді. Ойын берген жоқ. Бір голын салды, болды. Тағы салатын мүмкіндіктер сала алмады. Факт сала алмады. Ұстап тұра алды. Сол факт 1-0 ұстап тұра алды. Жақсы. Ол ойыны маған ұнады. Енді Қазақстан премьер лигасында 5-0 ұтты. Қайсарды, Қайсар командасына мынау легионерлерсіз ойнау қиын. Енді сол матчқа өтетін болсақ, Қайсар командасының ойынында алғашқы жылға маусымда қабылдадық үйде. Барсақ стадионның бәрін
сүртіп тазалап қойған бір 4-5 жаңағы апаларымыз деп айтамыз ба, жеңгелеріміз деп айтамыз ба, орта жастағы кісілер кәдімгі қолдарына тряпка шелек ұстап, сүртіп, жуып, тазалап жүр. Сөйтіп, жаңағы газет әкелудің қажеті жоқ деп өзім жаңағы тиктоктағы әлеуметтік парақшама салдым. Команда сол ойында мен шамамен 10 мыңдай адам жиналды деп ойлаған едім. 8,5 мың адам жиналды деп берді. Жаңағы официально. Енді бірақ кеше кубокта одан көп адам жиналды. Иә, бір 20 мыңға барып қалды ау деп ойладым. Енді 20 мыңға бармаса да біразға барды, өйткені официально мен әлі оқымадым еш жерден қанша адам келгенін. Бірақ Қайсарға қарсы ойында Қайсарға обал, ешқандай мүмкіншілік болған жоқ Қайсарда. Бір қарбалас сәті Ордабасы командасына тура соққы бағыттаған жоқ. Жаңағы біздің балдар ана Эвертон дегендер енді кеше білген істеді Қайсарға қарсы. Былай да алдап, анау Кәрім Сұлтанов деген кезінде бізде ойнаған ойыншы. Сол өзінің қақпасына гол салып алды. Баяғы Мұхтаров деген футболшының інісі болу керек ол. Енді Қайсар командасы кеше кубоктан кейінгі жанайқайын естідің ба? Әлеуметтік желіде қазір шу болып отыр. Несін көрдім, барлық нені. Бақтияр Артаев мырзаны жанкүйерлермен сөйлесіп, оны көрдім. Футболды өлтіріп жатсын деп жатыр ғой, енді жанкүйерлер айқай-шу болып жаттыр. Қайсар командасында кеше олар жаңағы премьер-лиганың матчын ойнады. Содан кейін жанайқай болды. Енді Ордабасы командасының келесі ойыны сәл қиындау. Тобылға қарсы ойнаймыз. Тобыл кеше Астананы жеңіп кеткені бар. Кеше кубокте Тұранды 2-0 өтіп кетті Түркістанға келіп. Сол ойын бізге сәл енді қиындау болуы мүмкін. Бірақ жаңағы Тобыл командасында да анау кім бар еді ғой? Біздің жаңағы сборныйдың ойыншысы. Ой, мынау атын ұмытып қалғаным бар. Асхат па? Жоқ. Шабуылшы. Венгер сол жақта ойнайтын. Сол жігітте де қазір спад негізі. Бұрынғы былтырғыдай емес нәтижесі. Нәтижесі төмен. Оны биыл Европаға кетеді деп жаңағы Шотландиясы болсын, басқасы болсын сол командалармен не қылды, бірақ Тобылда қалып қойды. Енді Тобылдан қалай да ұтылмауымыз керек. Егер сол ойында ұтылмай келсек, Мартин мырзаға респект айтуға болады. Кеше көрдіңіз ойында кім кетті? Ғафуржан Сүйінбаев. Ғафуржан Сүйінбаев Ордабасы командасы үшін өте көп еңбек етті. Анау қанша уақыт жаңағы кім Еркебұлан Тұңғышбаев екеуі олар бізде жақсы ойнап көзге түскеннен кейін Қайратқа барып, Қайратта чемпион болып келді. Одан өзімізге келіп чемпион болды. Ғафуржан Сүйінбаев білесің, ұлттық құрамада да жақсы ойнады, өзінің позициясында. Хит голы бар ғой оның. Сол аяқпен тепкен голы бар. Енді мансабын аяқтады. Кеше мен бірақ ол жаңағы қоштасу рәсіміне мен болған жоқпын, өйткені жаңағыдай бір мәселелер бойынша кетіп қалдым дедім ғой. Ғафуржан Сүйінбаев енді былайша айтқанда бір қазақ футболының бір ойы болар, ойы болар футболшылардың бірі. Енді мансабын ары қарай осы футболды жалғастыратын шығар деп ойлаймын, бір басшылық қызметте болмаса бір жаңағы тренер болатын. Бір тренер болатын. Менімше осы Шымкент өңірінің, оңтүстік өңірінің бір өте мықты ойыншыларының бірі. Енді өзіңде ойынын көрген шығарсың. Кезінде Ғафуржан Сүйінбаев пен Азат Нұрғалиев екеуі бірін-бірін өте түсініп, өте жақсы ойнайтын тұғын. Ордабасы командасы анау Пасулка деген бізде Украинадан келген маман тренер болған. Сол кезде Ордабасы бір жақсы нәтижелермен көзге түскен. Осы Талғат Адырбеков деген қорғаушылар шықты сол кезде. Ана Русенбургпен тең ойнап, өзімізді ұтып қоя жаздап, сондай жағдайға шейін жеткен. Ол өзін айтқан екен ғой, Ордабасымен чемпион болсам,
аяқтаймын деп айтқан екен да, кеше Инстаграмда көріп қалдым, мен айтқан едім ғой деп. Кеше соны айтып отыр да. Мен оны оқымаппын. Бұл енді Сөйтіп айтқан екен. ертіске барып еді, әйтеуір ауыр жарақат алды деп Иә, естідім. жарақаттан кейін өзі қазір мен жарақатқа байланысты болды. Мен сәлімді аяқтаймын деп айтты кеше. Бәріне рахмет айтып, қоштасып, керемет қоштасты. Бірақ бірдеңесі ұнамады. Қоштасу неде болды? 15 минуттық перерывте болды. Иә, бірінші тайм, екінші тайм ортасындағы Ол үзілісте. ондай нәрсе болмау. Ойынның басында істеу керек деп ойладым мен ол нәрсені. Любой жерде қарасаңыз, ойынның басында ойын басталмай тұрып, сондай бірдеңе болса, соны ұйымдастырып. Негізі ойынның басында Ғафуржан автограф таратады, келіңіздер деп не қылды ғой, әлеуметтік желілерде жариялады, сағат 5-тен бастап деді. Енді 5-тен ол уақытта бармадым, ондай болмады ма сонда? Мен де ойынға бір 4 минут қалғанда кірдім стадионға. Ойыннан алдын бір қоштасып, сол кезде айтып отыр да, осындай қоштасу қазір болады деп, сол перерывте айтып отыр. Адамдар тұрып кеткен, біреуі енді суға кеткен, біреу туалетке кетеді. Иә, сондай нәрсе болып отқан кезде ол қоштасып отыр. Ондай нәрсе сәл дұрыс емес болды деп ойлаймын мен. Анау жақсы ұйымдастырылған, там видеоларын қойып берді, жақсы моменттерін, видеоларын қойып берді, футболкасын берді қоштасып. Ордабасы командасының жастары болсын, мынау қыздар құрамы болсын, бір чемпион болып келсе, негізі сол екі тайм ортасында үзілісте сөйтіп марапаттап жатады негізі бұрыннан. Ол сәл дұрыс емес нәрсе ғой, бәрі адамдардың ойы стадионда болмайды да ол кезде. Ешкім біреу басқа жерге, біреу суға барады, әжетханаға барады дегендей ғой. Сәл адам Енді оны мүмкін алдын ала айту керек еді. Осындай бірінші таймнан кейін Ғафуржанмен қоштасамыз деп. Негізі дұрыс айтасың, ойынның басында бір 5-6 минуттық церемония жасап. Айтқан тағдырда, айтқан болса да адамдар оған қарамайды по-любому. Біреу қазір перерыв болса, мен бәрі тұрып кетеді. Бір 20% адам тұрып кетеді, по-любому орнынан тұрып кетіп. Адамдар бір-бірін бүйтіп көре алмай қалады, бияққа өтеді. Сол анау тыныш болған кезде, анау көресіз ғой Европада бәрі ойыннан алдын ұйымдастырады бәрін, қоштасу болсын, басқа болсын, марапаттау болсын, 200 ойындық жиделерін тапсырып. Соны ойынның басында істейді. Бұл нәрсе, дұрыс, Ордабасы құрмет көрсетті, ол футболшыға құрметін жақсы істеп берді. Но да, ол перерывте істеу, сәл ойыннан 5 минут алдын әдемі ғой істеу негізі. Одан кейін бір айтылы нәрсе, кеше ойыннан кейін кішкене жас бала, футбол жаңағы жанкүйері мудрекқа айқайлап, көрдім. сол келіп жаңағы жейдесін, футболкасын шешіп беріп отыр. Мен астына комментарий қалдырып кеттім, мінекей азамат. Біздің қазақ футболшыларынан сұрасаң, біреу-ақ қой. Міне жаңағы Европадан жаңағы Молдован ғой, ол Молдован, мынау анау жас баланың жаңағы арманын орындады десек болады. Бүкіл өмір есінде қалады. Ол үшін ол не болады да, бір не дейді, үлкен тұлға болып қалады ана кісі, футболшы. Соны біздің ойыншылар кішкене ашықтау болса, жаңағы автографтарын таратса, кеше өткенде айтып едім ғой, өткенде бір подкастта айтып едім ғой, Эвертонды кәдімгі жерде тұрып алып, бәріне қолтаңбасын таратып отыр. Сол балдардың есінде қалатын сәттер ғой. Кезінде мен айтып едім ғой, кімнен қолтаңба алғам деп, кім еді, ана украинец. Қайратқа келген ба? Иә. Сол автобусына кіріп кетіп, сөйтіп біз айқайлаған едік, автобустан түсіп келіп қолтаңба беріп кеткен тұғын. Енді кешегі мудряктың тірлігіне былайша айтқанда бір жақсы баға беруге болады. Мана жігіттің өмір бойғы өзің айтпақшы есінде қалатын сәт. Ол жанкүйерлер үшін істеліп жатқан нәрсе бұл. Футбол болсын, спорттың бәрі жанкүйер үшін істелінеді. Бұл өйткені халықтың ақшасына ойнап жатыр. Бұлар халық үшін істеліп жатқан нәрсе. Егер де жаңағы Қызылорда облысының әкімі ұқсап, бізге футбол керек жоқ, мен үйтпеймін, мен бүйтпеймін дейтін болса, басқа нәрсе. Бұл біздің Шымкент қаласының әкімдігі, біз футболды сатып алмаймыз, біз жеңіп, әділ ұтып аламыз деп айтты. Енді сол сөзінде кішкене жаңағы принципті ұстап тұр, бірақ жаңағы жақсы жағдайлар жасап жатыр. Мысалы, кешегі стадионның мен 2002 жылдан бері стадионға барам,
кеше өмірімде бірінші мәрте мынау трибунаның астындағы дәретханаға кірдім. Қанша бір 20 жылдан асты ма мен барып жүргеніме. Енді сол дәретханаға енді кірдім да. 23 жыл. Иә, ал алдында анау бірақ дәретхана тұғын, оның үшін бәрі қирап жатқан тұғын, оның я қыз кіре ме, я бала кіре ме түсінбейсің. Ал мына жақта кәдімгі кеше уже кішкене цивилизация. Анау команда жаңағы әрқайсысы неге жүктеп отыр ғой жаңа әлеуметтік желілеріне. Ішіне де уже жаңағы жуынатын бөлмесін, басқасын бәрін реттеп қойған. Бұл жөнінде мынау стадион әкімшілігі мен мынау қала басшылығына рахмет айтуға болады. Енді кеше комментаторлардың өзі айтып отыр, мынау жаңағы үйдегі кілемнен тегіс дейді. Кешеге Қайсардың 5-тен ұтылудың себебі осы біздің газон кінәлі екен. Өйткені олар анау искусственный поледе ойнайды ғой. А мына газонда доптың мынау жүруі, жылдамдығы басқаша болады дейді. Енді кешегі Қайратпан Ордабасымен Қайраттың ойынын айтып жатыр. Екеуінің де газондары идеальный, екеуі де осы жаңағы табиғи шөпте ойнап үйренген. Сол жаңағы барлығы жағдай жақсы кезде Қайрат командасының Ордабасыға ұтылуы мына мамандар арасында, сарапшылар арасында кішкене әңгіме болып жатыр. Өйткені Оразбақти мырза тактикалық тұрғыдан ұтылып қалды деп жатыр. Өйткені ертең Чемпиондар лигасында біздің намысты қорғайтын команда ғой Қайрат. Соған уже жаңағы футбол саласының мамандары кішкене алаңдаушылық танытып жатыр. Типа Қайратты енді ол ішкі чемпионатта по-любому настрой бөлек болады ғой. Енді оларға түсіндіреді ғой, по-любому біз лига чемпионовты ойнайтын. Енді Оразбақтың сөзінің жаны бар ғой, осы бір шапалақ жетіспей тұр. Олар мысалы олар ішінде өткен шығар менсінбеушілік. Анада потому что 4-0 ұтқан, қазір барамыз да ұрып келеміз деген әңгіме өткен болса болды ғой. Менсінбедің ма, значит сен ұтыласың. Ол любой жерде сондай. Қарсыласты бағаламау. Иә. Енді чемпион болады деп ойлап отырсыз ба кубокта? Енді кубокта басты фаворит деп ойлаймын. Мен алдыңғы подкастта айтып едім ғой, бізге осы кубок, осы Қайратты ұтса болды деген едіңіз. Иә, осы фронтта ойнайтын шығар деп ойлағам. Жаңағы Қызылжар Елімайдан гөрі бізге Қызылжардың түсіп қалғаны негізі дұрыстау. Өйткені Елімай командасының әлеуеті Қызылжарға қарағанда сәл мықтылау. Енді кеше ол жерде лотерея деп санаймыз ғой, дұрыс па? 11 метрлік айыппұл біткеннен кейін бірін-біріне жаңағы пенальти дейді ғой. Сол пенальтиден өтіп кетті ғой кім? Қызылжар. Енді екі ойыннан тұрады. Бірінші амалдап Қызылжарға, негізі біз Қызылжарда удача ойнаймыз. Постоянно 0-1 өтіп кететін тұғымыз. Енді Қызылжарға барып о жақта ойнап келсек, одан кейін өзіміздің үйде августтың 31-іне ма өзіміздің үйде қабылдаймыз. Соны ұтсақ, Құдай қаласа, неге барып тұрмыз? Қайсарға, Қызылордаға. Финал қай жерде болады? Қызылордада болады жаңа стадион. Жаңа стадионда бола ма? Иә. Қайсар командасының жаңа стадионда. Бірақ ол жердің бір носы газоны искусственный болады екен. Күн ыстық емес па ол жерде? Мен соны таңғаламын. Күн ыстық, төбесі ашық стадион. Не себепті ондай газон істеп жатқан белгісіз. Оған деп біте ме екен негізі стадион? Бітеді деп жатыр олар, осы мынау августта ашамыз деп жатыр ғой. Енді әртүрлі мысалы өңірлерді дамытуға сондай не бөліп жатыр ғой. Мысалы суперкубокты келесі жылы бізде өткізу мүмкін деген сияқты жаңағы. Енді бізде мынау стадион қазір енді былайша айтқанда реконструкция дей ма, капитальный ремонттан өтті ғой. Жаңағы өмірінде ауыспаған 57 жылдан кейін ауысқан шөбін ауыстырды, жаңағы LED экрандар қойды. Бізде Қазақстан ұлттық құрамасы мен Өзбекстан ұлттық құрамасының жолдастық кездесуі болуы мүмкін деп жатыр да. Ордабасыда. Қажымұханда. Енді бірақ кеше өзің атмосфераны сезіндің, кәдімгі дұрысталып қалған, кәдімгі күшті. Енді жанкүйерлер де жайлап жиналып келіп жатыр. Меніңше, уже жаңағы өзің айтқан уақытқа ауыстыратын болса, көбейеді. Адам көбейеді. Ол по-любому көбейеді. 100%. Кешке по-любому атмосфера бөлек болады. Иә. Күн кеткеннен кейін кешкі салқында адамдар жұмыстан шығып бір жерге барып демалыс келсе, бүгін футбол бар екен, сол күні футбол бар, давай барайық деген нәрсе. Кеше өзіміздің бас бапкерді айтты ғой, бірінші таймда ойнау кішкене қиындау болды. Иә. Өйткені күн ыстық деді. Күн ыстығы мақұл, күн батып жатқан кезде көзіне ұрып жатыр да футболшыларды.
күн төбеде тұрған кезде сәл нелау анау допқа секіріп жатқан кезде көрініп жатыр да, қиналып жатыр аналар. Допқа секіріп жатыр, секірмей тұрып бүйтіп допты көріп жатыр бірінші. Сондай нәрселер болып жатыр да. Ол футболшыларға да қиындық тудырып жатыр. Сол мәге жаңа стадион не болып жатыр? Жаңа стадионның құрылысы созылып жатыр, жаңағы созбалаңға салынып жатыр. Жаңағы жерін мемлекеттік мұқтажға алу деген өте қиын процесс. Жаңағы ақшасына келіспейді, сотқа береді, үйтеді, бүйтеді. Бірақ ол стадион қалайда басталады. Өйткені оған тікелей президенттің тапсырмасы осы жақын арада басталып қалу керек. Кеше стадионда жанкүйерлер бірінші таймнан кейін соны сөйлесіп отырды, естіп қалдым. Жаңа стадион не болыпты десе, жер таппай жатырмыз ғой деп бір-біріне айтып отырды. Жоқ, жері белгіленіп бәрін эскизін өткенде президентке де көрсетті ғой. Жаңағы бізден Шымкент жаңағы қызғалтақпан не ғой енді, сол қызғалтаққа құсатып жасатқан эскизін бәрін, жобасын бәрін, жаңағы жердің жаңағы болған проектін бастау үшін бәрі мемлекеттің меншігінде болу керек. Өту керек. Иә, өту керек. Сондай, мен анау жаңағы жер қатынастар жаңағы басқармасында балдармен сөйлестім. Олар сол жөнінде жұмыс жасалып жатқанды айтты. Жаңағы құрылыс басқармасымен да сөйлесіп отырамын. Енді басталып кететін шығар жақын арада. Құдай қаласа, енді жаңа стадион. Сол несі қаншаға барып тоқтады енді? Неше мың адам болды? 35 мыңдық. Иә. Аз ғой негізі Шымкентке. Енді әртүрлі әңгімелер болып жатыр. 35 мыңдық, может, ұлғайтуы да мүмкін. Өйткені мынау Қайсар командасының стадионы салынып жатқан бірінші басында 7 мыңдық болып басталған. Қазір 11 мыңдық болып кетті. Бұлардікі ана тур Түркістандағы сияқты сквозняк арена еді ғой. Енді бұның екі шетіне де олар трибунда қойып жіберді, сөйтіп 11 мың болып кетті. Бұл енді тек қана футбол емес, оны ертең гала концерттер беруге де пайдалануға болады екен. Қайсардікін ба? Жоқ, Шымкенттегі, иә. Сол себепті, может, арада бір өзгерістер болып, может, 40 мың, 42 мыңға жетуі мүмкін. Содан аса евро не стандартына 40 мың екен, 40 мың болса жаңағы суперкубоктер өткізуге. Иә, сол кубок бірдеңелер өткізуге болады екен. Өйткені бізде жаңағы 5 жұлдызды қонақ үйіміз бар, халықаралық деңгейдегі әуежайымыз бар. Соны енді 40 мың, 41 мыңға ұлғайту жоспарланып отыр. Ең әр жағында 5 мың қосса бол деген ғой. Иә. Үйтіп қосып, сол дәрежеге жету керек. Негізі миллион халқы бар қалаға 35 мың, негізі ол суперкубок басқасын өткізбесек те, бұл аз нәрсе негізі. Миллион халықтың ішінен өзіңіз ойлап көрің, неше адам футбол жақсы көреді и барғысы келеді. Жаңа стадион болса, по-любому барады адам. Бірақ бәрібір команданың бір маркетинг саласы ақсап тұр. Жанкүйерлерді стадионға тарту мәселесі жай жұмыс жасап жатыр. Иә. Сол, мен ойлап отырмын да, футболка тарату деген нәрсені үйренсе футболшылар, бәлкім бұларды да бір футболка шығар, білмейміз ғой біз. Енді кеше алдыңғы Қайсарман ойында ордабасының жаңа жейдесін бір стеклоның ішіне іліп қойған. Сатыла ма десем, сатылмайды дейді. Сөйтсем, анау титулдық демеушісі бар ғой. Ана бір нәрсе бет деп айтамыз ғой. Солар жаңағы ойын өткізіп, жаңағы ана не дейді, неге салып, таратып жатыр да. Сондайға бар, бірақ мен сияқты сатып алатын адамдарға жоқ. Бірақ күшті, әдемі формасы, маған ұнап тұр. Алғым келіп отыр, мен таппадым. Ситидің формасы дейсің ғой. Мен анау Асқат Сейсенбектің несіне қайта-қайта жазам, ешқандай жауап жоқ ол кісіден. Ол кісі негізі кезінде айтып еді ғой, жаңағы несі ашылады деп, дүкені. Официальный дүкен ба? Официальный дүкен ашылады деген тұғын. Енді стадионның бәрін реттеп келтіріп қойды. Неге сол жерден дүкен ашып қоймасқа деймін да? Аламыз ғой енді. Қаншама жанкүйер бар. Хотя ойыннан алдын бүйтіп істеп қойса бір кішкене. Кешегі Қайсарға қарсы ойында сағат 3-тен бастап келіңіздер, осындай болады дегенге мен ойладым. Ол жаңа қазіргі формасы сатылады, мен барғанша таусылып қалмасын деп 2 жарымда барып алмайын ба? Сөйтсем жоқ, шансы жоқ.
анау ескі нелер, анау ақ футболкаға мына жеріне эмблема жабыстырып қойған. Мысалы ол өзі есептесе де болады да. Мысалы 10 мыңнан десек футболкасын 10 мыңнан десек өлдім бір 1000 адам сатып алады оны. Өлдім дегенде 1000 адам. Енді өтпеді дегеннің өзіне өзіңіз ойлап көріңіз. 20 мың адам стадионға кіргеннен кейін ол по-любому ішінде 1000 адам алады. Енді президенттің өзі айтты ғой, бұны жаңағы бизнес ретінде қолдану керек деді ғой футболшы. Енді мен ойлаймын, жайлап бұл мақсатта да жұмыс жасалынып жатқан шығар, өйткені ол да жаңағы командаға бір қаржылық бір кішкене пайда алып келетін шығар деймін да. Қашанғы бұлар бюджеттің есебінен ойнайды. Сол себепті жаңағы команда басшылығы іздену керек, жаңағы өзің айтқандай бір мықты жаңа нені тарту керек. Байнер болсын. Мынандай мәселе да, бізде барлығы бюджеттің бір командадан тыс қалған бәрі бюджеттің ақшасынан болғаннан кейін, егер команда дұрыс ойнай алмай кетсе, бәрі сынға алады, потому что ол халықтың ақшасынан ойнап жатыр. Егер ол спонсор, біреу спонсор болып оған ақша бөлсе, конкретно халықтың ақшасына тимей, осындай футболка бәрі четко болса, ол ұтылса да ол нәрсені қолдайды по-любому. Европада неге бәрі қолдайды? Потому что олар халықтың ақшасына емес, спонсор сол маркетингтің ақшасына өмір сүреді футбол. Бізде халықтың ақшасына болғаннан кейін, сәл команда не то ойнаса, бәрі уже әңгіме айтып кетеді. А Европада ұтылса да, ұтса да, может там 10-0 болса да барып командасын қолдайды олар. Просто қолдайды. Ол қаланың командасы болғаннан кейін сондай нәрсе. Ал бізде үкіметтің ақшасына болғаннан кейін бәрі сол сынға алып әңгіме айта береді. Енді ол әңгіме айтқаннан бөлек жаңағы клуб басшылықтары жаңағы ізденбейді деп ойлаймын да. Өйткені ақша бар, бюджеттен келіп жатқанда зачем барып саған мен саған осындай жарнама істеп берейін деп мынаған есігін тақылдатып жүргеннен гөрі бюджеттен бөлініп қойған ақша бар, сол ақшаны игерсек болды деп. Бізде жақсы қайтаған. Көп командаларда спонсорлар жоқ қой, вообще 0. Бізде бір-екеу болса да бар да, жоқ емес. Иә, енді бізде бірақ алпауыт нелер де бар ғой, жаңағы мықты Шымкентте жаңа өнеркәсіптер бар ғой. Иә. Солармен келісімге, мысалы үшін былтыр Отау групп 1 миллиард теңге ақша бөлді, құрылыс компаниясы Отау. Сондай жаңағы ізденсе, неге сол мысалы үшін қосымша қазір 1 миллиард қосымша ақшасы болса, может оған бір мықты бір шабуыл шалар ма еді деген ой ғой. Мен өзім ойым да, ізденсе, жаңағы жүгірсе, мынау жаңағы Шымкент цемент дейміз, мынау жаңағы стандарт цемент дейміз, мықты мынау жаңағы МТЗ-мыз барып соларға осы өңірдің нанын жеп суын ішіп отқаннан кейін неге қолдау білдірмеске деп барып сөйлесіп қосымша қаржылар болып, соған қосымша ойыншылар алып команданы күшейтіп чемпион болса деген арман ғой біздікі. Иә. Сол мәке, енді Ордабасыға сәттілік ендігі ойында. Құдай қаласа чемпион болсын кубокта. Енді мен ойлаймын, лигада шанс жоқ. Лигада енді шанс аздау, бірақ енді кеше бір кісілер подкастында айтып жатыр, Ордабасы командасы оталып келе жатыр. 10 ұпай деген Қазақстанда шілі көп емес. Былтыр Астана командасы 10 ұпай артта келіп атып жетіп алды ғой. Сондай жағдай болып кетуі мүмкін деп жатыр. Бірақ мен өзім қиын мәселе да ол. Қиын мәселе, мен өзім ойым осы негізгі фронтты осы кубокке қояды деп ойлаймын да. Титул керек болса, осы кубокта ұстау керек болды. Иә, басқа бізде енді бір көрініп тұрған шанс жоқ. Шанс жоқ, аздау шанс. Иә, рахмет сондай ойын үшін Ордабасы кешегі жеңіс үшін, 5-0 үшін кешегі 1-0 үшін рахмет. Осындай жалғасы бола берсін. Сол кубокта сәттілік тілейміз. Рахмет мәге келгеніңіз үшін. Рахмет.